Ал, достар, біз кірдік. Мінекей, мен қасымда Ашон. Че там, Ашон, қалайсың? Жақсы. Кеттік, екі, два игрока. Маған үйретесің, в общем, ойынды қалай ойнау керек. Мен білмеймін мынандай. Мен бірін, достар, Roblox вообще ойнамаймын. Тек кейде ойнамасам. Бірақ көп ойнамаймын. Ал, жат. Басып тұр. Басам? Басайын ба? Ай, Е, мынау кім, Сара деген? Өт, өт, өт. Өт, өт, давай, өт. Хорош, енді сен бас. Мен білем кішкене, бірақ компьютерде ойнағам. Бас, бас, бас. Кет, кет. Бол. Мына, мынада өліп қалма, анау тез. Ай! Өліп қалдым. Өліп қалдым. Да. Таң. Көмектес. Аба. Е, Көмектес. Е, басып тұр, ата, анау, өт. Басып тұр, ата, анау. Басып тұрың. Все, кел. Көмектес. Хорош. Кет. Хорош, кет, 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 өт, өт, өт. Хорош, кет. Өліп қалма. Мынау қиын ше. Все. Екі адам тұр, кет, кет, кет. Мен тұр, тұр, тұр. Секір. Хорош. Мынау Лего ма, бір бәле ғой да? Я, Лего. Е, жасылмен өт. Жасылмен. Все, Е, кет, тұр. кел. Тұр. Шы, А? Қалай өтеді мынаны? Ал, достар, жаңа кешірім сұраймын, жаңа түсіре алмай қалдым, достар, вообще запись қосылмай қалды. Жаңа, достар, біз бірінші уровеньді өттік, енді біз кеттік екінші уровеньге. Кеттік, Әшөн. Расул. Кеттік. Так, Бар, өт. кеттік. А. Достар, қандай видеолар қалайсыздар? Яғни осындай видеолар керек па? Осындай Roblox гейм контент, Майнкрафт, осындай сондай видеолар керек па? Комментарий жазып кетіңдер. Я, біреуің көмектессін. А. Сатып кетпесе болды. Тағы өшіп тастайды. Все. Абайлап өт. Ей! Мен қалай мынау? Өт, бар. Сен өт, сен білмейсің бе не? Өт, бар. Білесің, білмейсің бе не? Сен бас. Кел. Бас. Бастым. Кешірім сұраймын. Достар, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер және мен менің інімнің каналына ссылка описание қалдыратын боламын. Қарап өт, қарап кетіңіздер видеоларын. Мен қызыл боламын, сен көк бол. Давай. Кеттік. Хоп. Хоп. Так. Так. Опа, все. Кеттік. Кет. О, достар, үшінші уровеньді өттік. А, екінші уровеньді өттік, достар. Как тұрыңыздар? Достар, в общем, біз дейтін мына жаққа келдік. Видео, достар, кішкене қысқа болады, себебі, достар, бізде уақыт жоқ. Яғни інімнің де каналына видео шығу керек. Сондықтан, достар, біз кішкене қысқа-қысқа жерлерінен көрсететін боламын. Яғни біз осы үшінші уровеньге келдік, міне осындай жерге. Кеттік, ал, өте берейік. Мен қасымда сен әшейін сөйлеп отыршы кішкене, ё-моё. Сөйлеп отырмын ғой. Отыр тыныш. Ай, тыныш деппін ғой. Сөйлеп отыр, то есть. Лайк басып қолдап кетіңіздер, достар. Інімнің де каналын астына қалдырамай айтып кеткендей дей. Кел, бол. Е, е, барған жоқсың ғой сен. Бастым. Ей, не болды? А, все, донат қой. Кет, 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 тез, тез, тез. О, достар, төртінші уровеньге өттік. Достар, мен осымен видеоны аяқтаймын. Келесі бөлімдерін салайын ба, салмайын ба, достар, сіздер шешесіздер, комментарий жазып кетіңіздер. Ал сіздермен болған мен Мади Ютуб және мен қасымда Расул. Қош, сау болыңдар.